15 февральдан Россия Федерациясы президенты грантларына конкурс башлана. 2017 ел нәтижелері бойынша Татарстанның милли ешмаларынан горизалар бик оз болған. Себебі нәрседе. Эфирда Таяны Нуқтас тапшыруы. Исәнімсіз. Хайлы кеш, мұхтарым қонақлар. Олда яңғыраған фикірге қарашықсына түймелер ұшада жеткер аласыз. Яшілге басып келеші өгізіні, қызылға басып келешіме өгізіні, ақ бейтарафлық нейтралитет белгісі. Міне, бірінші сұрауыны әмегізге де бересім келе, құрметлі қонақлар. Милли, милетіні көтер үшін идеялар бек көп бетінді. Міне, бір яқтан қоранды шылай бет. Механизмдарда оз түгіл. Нешлеп, әліге қадар олар тенгел келмей. Нешін олар әліге бек яқшы шылаймын ойрат. Татар жемағатшылығы ничектер біліп бітірмей, аңлап бітірмей, міне мүмкіншіліктер бар, түрлі шығанақлар бар, дәулет жағынан да бар шығанақлар, міне грантлар, қысы шығанақлар да бар, фондлар. Татар жемағатшылығы бәлкі бұл теманы әлі біліп бітірмей, бұл недір яңалық, һәм яңа алым болып тұра, шоңа көре әлі біздің андай грантларны аларға әлі алдағына. Сүрия ханым, бұл елқаулыққа сәбәп түгіл ме? Жоқ, бұл еш те елқаулық түгіл. Мен оның фикірін яқлайым. Ол білмеу арқасында. Не үшін білмеу? Ол бек зор мәселе. Чүнкі біздің 90-шы жылдардан берілі, міне үшінші сектор айқай басу білен біздің республикада, міне үшінші сектор екі түрлі жөнелісте бара. Ол хайриячілік һәм волонтерство. Төп бүтен үнәлішілер, мәдәниет, мәғариф, хәм башқа түрлі сәлемәтлік сақлау экология үнәлішілері алға кетсін үшін, мәншушы ұйышмаларының жетекшілерін үйретірге керек. Халыққа сүйлерге керек күн өтіні, мәншушындай ұйышмалар бар бейд. Хәм алар мәншушындай проектлар ішілі алар, хәм шушындай проблемаларын хәл ете алар деп. Қызғанышқа қаршы, біздің республикада мәншушы ішілер білі шығылын өтші дәулет структуралары юқ. Мәселен, Якутияда бар ол министерство, мен русша айтем, министерство по развитию институтов гражданства общества деген министерство бар. Мәскеуде ол комитет внешних связей. Олар енді міне 2000-ші елдан берілі ішілі дәулет структуралары. Хәм шушы дәулет структуралары, олар ұйыштыралар ресурсыны үзеклер, ресурс үзеклері. Ресурс үзеклері олар біздің республикада да ұйыштырылар 15-ші елда. Әмі ол республикадағы біздің ресурс үзегі ол имущественный поддержка, яйсе мүлкет бойынша айғына. Анда 25 ұйышманың жетекшісілері керіп отырылар конкурс негізінде. Анда олар келелер, ішілер, әмі олар анда ұқытмайлар бізді. Біздің ең түп проблема біздің республикада ұқыту ең, ұқытатырған ресурсны үзеклер ең. Мәселен, шолық 960 мен кешесі болған Якутияның жиде ресурс үзегі бар. Неге? Әм, неге, Мәскеуде енді ол 2000-ші елдан берілі шындай зұр еттіріп олар ұнқоларының, мәне шушы ұйышмаларының үзеклерін ұйыштырдылар, дом ұнқо деп атала. Мәне қазір бақталар Мәскеуінің 12 округында мәне шушы ресурс үзеклері бар, анда сенанда, анда электронны интернеттанғына сенанарға, неге, неге, электронны формадағына анда чығырға бола, алар сенға отырға еш орынды тәктемейтелер, еш орында бүтін нәрсе бараларға, әм шул бақытта анда мет ол ресурсны үзекнің нәрсе өлі айрыла ол, анда ол үш функцияны өте. Біріншісі, шушы ресурсыны үзеклер ұйыштыралар, бүттен іштемағы кем ішлерге тілі шушы үлкеде, шушылар үшін ұқы ұйыштыралар. Хәр вақыт, хәр вақыт. Хәм алар екінші ішнішлілер алар хәрбір келген кішіге консультация берелер. Чүнкі андағы отырған специалистлар мұна шушы үлкені бейге ақшы білелер, хәм алар консультация берелер. Сүрия ханым, қазір болып шағашылай, біздің кімлер үзіліктен үйренген, шулар шушы үлкеде нәрседір шияла, ә кімлер үйрені олмаған? Аларға мүмкінлік юк. Мүмкінлік юк. Мұна неше көлесіз, Руфия ханым, бұл біздің мұна грантлар системасында шындай актив болмауызға сәбеп болырға мүмкін ме? Грантларға да шыла өзіліктен ғына үйренілер ме? Я болмаса, қойда болса, информацияны алырға бар ма? Шығанақ бар ма? Менімше, мені тотарша язасы біз келе екен, біздің районлар, ауылар, ешлер бар, тотарша язалар, аңды бір конкурста ең. Біздің Татарстанда да бір конкурс ең, тотар проектларын беріп болмай. Аннан, мәселен, бар шонды әйбәт конкурслар, русский мир деген конкурс. Рус тілін ұқайлар, шынды түрлі-түрлі проектлар езалар. Татарша ең біздің, әбізге керек ол. Аннан, например, мусульманский біздің бір исламский проект конкурсларда ең. Бар православный инициативы деген конкурс, бек әйбәт конкурс. Әйбәт кін әшіліп ета көп-көп проектлар шіркәулеріне түгіл, екінші үшмайларда қатнашала исламский конкурс бізге де керек еді. Оны ез баштақ
дұрысы, оны езарға да керек, еза білерге керек. А оннан соң, еза білсең де, ненде конкурсқа берерге, ненде конкурста қуатнашырға. Оны зілі башласаң, оны бек осқалы. Міне, Сөре ханым, қызық келіп шықты ма? Мен топшу башында айттым, тілеген кішілерге, міне, біздің топшуымызға келген кішілердің де көп ұшырақта, біздің фәлен де йоқ, түглен де йоқ дегенге, демек, міне, мүмкіндіктер бар, міне, грантлар бар, тағын бош қашымды ресурслар бар деп башладым, әмінде яңадан йоққа қайтып қала кебек. Фәлен йоқта тігі йоқ кебек. Мәселе, әзірек тереңірек ол. Біздің қызғанышқа қаршы біздің кіші, татар деп айтым менден де, рус деп айтым мен. Қар уақыт дәулеттің әне күтірге әзірейм, мен ол ауызына кінәсәр келіп түші шекілді. Әлбәтті дәулетті ғайыплы көбей бірді, татар тілін біле мәселі нелерді де, ғазғайетті де ғайыплы. Ләкін, бәлкі 10-15% кішінің өзінден де тұра, жәмғайеттен де тұра. Хәм ол кіші өзі тілегі білен, нәрседешілерге... 10-15 кілем екен әлі? Ну, мен бәлкі 20-дір, ләкін дәулетінікі әлбәтті көбірек. Шоның үшін мен кішілер өзілері нелер инициатива қолларына алып тілеселер, аны дәулет та керекті бір яқтан. Мен айтам, дәулет ол айырым мәселі. Ләкін кіші мен өзі нелер проект ясарға тілесе, оқша зілесе, олан таба. Бізде оқша юқ деп отырған кішілер, алар оқша үзілемен кішілер. Мотивация жетмеу деп атылар. Мотивация жетмеу, хам білім де, міне, дұрыс айттілер, бізде оқыту юқ, міне, дәулет шол оқыту білен шығылынса бірінші шығатты. Илдар Хазрат, міне, сіз тігі күтіп ятатыран кішілерден түгіл, шолай бет, сіз бірінші шығатта өзігіз үш башқаратыран кіші, хам менімше 10-15% Ниндер хүкімет, бұл ұша деп, әгер біз өзі біз тұршып ішілі башласақ, ішіні жеріне жеткеріп ішілесек, Аллах тәлі өзі бұл ұша, біз шуңа шанабыз. Біздің фонд 10 ел ішілі, 17-ші ілді 10-ші іл. Грантларыны көп алмадық. Лекен біздің түрлі... Оңлатып кетір, әкерек ярдан фонды тұрында сіз барашылады? Ярдан фонды, ярдан Милли Ислам фонды. Лекен біздің юнелістен көбірек қазір барлықы келді. Түрлі-түрлі юнелістерді ішілі біз. Лекен, шуынан оларға керек, әгер біз шушы грант құларға тіліне таянмасақ, өзі біз қайрекет қылсақ, біздің тігі ішмекерлер, башқа түрлі кішілеріні шуыл ішке жәліп етсек, шуында ғына біздің болашақ. Әміне, ең мұхимы біт, нешік жәліп етірге бұла? Бұшынан да ең қызығы ғам ең мұхимы? Кеші көре біт, ішлі тұрған фондларыны, ішлі тұрған ішмаларыны. Қазір әлбетті сізге жеңілірек, сіздің тұрында көплер ешітті білі, әміне, бірінші уақытта, бірінші уақытта мен фандрайзинг деген шындай үлкі бар енді. Ол күнбатышта башланған, ол профессиясы ман. Маркетингі да бар, психологиясы да бар. Грантлар үзілеуі де бар. Алар ғадетті бүле, дәулеттен келген оқша, яйса ресурс фондлардан, корпорации, хам шеркетлерден, хам шахслерден, хам хар бір шойынелішті айырын боларақ ұқыталар. Хазіргі моментта Мәскеуде нетіп болады, қотнашып, хам анды семинарлардың ұзып бола. Интернетта бек көп мәғлімат бар. Мені шушы үлкені үйреніп, айырым, мәселен, 20 кішешілі екен бір фондта, аның бірсі шушы фандрайзер болады еш. Әгер 5 кішешілі екен, ол 5 кішінің яртысы, вақытының яртысын фандрайзингқа бағышларға еш. Хәм бұл бік мұхим, шүнкі қазіргі вақытта біз 3-ші сектор дейбіз, ләкен біздің үлді қызғанышқа қаршы 3-ші сектор бік нашар неде. Шүнкі ол түгі совет вақытынан келген шындай бір не бар, тұрыш бар. Нәрседер өзінден келіп шыға екен, дәулет аны өзінден ендіріне деп көре, құрқыныш деп көре. Хәм ол аны өзінің қолына алыра тірей, хәм біздің үшінші сектор деген әйбір көбісі дәулетін өзі ясаған шында имитацион әйбір. Әйінді мұна кіші өзі тіліп, шілей башласа, ол ұшыға еріше 90%-та. Анарым не кішілерге, хәм яшілерге, менімше, мұна бұл фондларыны білерге керек мейді, интернеттан үзілерге керек мейді. Әгер аларының өзілерінің проекттлары бар екен, біздің мұна қазір республика көлемінде, мұна Алла берса, шушайларда башлана, Наш Татарстан деген форум. Ол қәр еліні бара, енді 7 ел бара, онда любой кіші, еш мі, ұлы кіші мі өзінің проекті білен онда шығала. Шол проектта шығып, ғымымен, интернетта ғаризағына бересі бар ол проектқа. Анар IT-паркта ұза ол, шол проектта келесің, оны көрсетесің, әгер оның қызығы бар екен кішіге, мұна шушы шабылар өзілері табалар. Или біздің құрметлі Рүстем Нұргәлі шалтыратып әйтешек. Олығы шушы проектіні деп, олар мұна яқшышылер деп, оларға ердем керек деп әйтешек. Сені тұмлаған кішілер қазір ғымен...
Заявка берущилер юк. Бу бит фондларның фикере түгел. Анды бейге юк. Нишек кой бейге? Нәрсеге бейге керек. Проект булырға тиеш баштан. Проектың болса, аннары бейгеде қатнашып жина аласын. Проект көп берерлік урын юк. Проект бермек юк. Улап қарағыз сіз. Нишек конкурс, нәрсеге керек сон ол конкурс? Конкурс ул, мене шушы проектларны бейлерге керек. Бейлер үшін керек. Проект болмаса, нәрсеге бейлейбіз. Нишләп юк? Татар, менә татар кызы дип әйтәбез без мәсәлән, әйме? Аның эчендә син үзеңнең милли гореф-гадәтләреңне күрсәтеп, ниндидер бер фикер күтәрә аласың. Монда бит әле масштаблары да, беләсеңме, төрле. Әлбәттә, татар кызы кысаларында син нинди милли гореф-гадәтләр. Менә син шунда чыгып сәхнәдә журига, халыкка җиткер ниндидер бер фикереңне. Юк, ниндидер адамнан башларга кирәк, моның белән килешмәү мөмкин түгел. Мин бая бер мөмкинлек кенә, мөмкинлекләр күп булган чакта гына без ниндидер мөмкинлекне сайлап, ул вакытта үзенә нинди ресурслар акча җәлеп итә алабыз. Бер генә мөмкинлекне файдалану ул әйе. Әйе. Бетерим әле. Мин бая нигә ресурс үзәкләренең 3-нче функциясын әйтмәдем. Әмма ләкин яңадан миннән соң чыгышчылар нәк шушы фикерне әйттеләр. Алар әйттеләр, менә ни өчен ди менә Румия ханым әйтә, ни өчен ди безнең мәктәп конкурсларны белүче кеше юк ди. 3-нче менә бу ресурс үзәкләренең 3-нче функциялары информационный пространство төзү. Алар көнитүне сөйләргә тиешләр менә республикада. Менә шундый бар иҗтимагый оешмалар. Алар менә шулай эшлиләр. Менә бүтән регионнарда шундыйлар бар. Сәрия ханым, бу бит гап-гап ди, шундый хакыйкать. Ни өчен моңа кадәр шушы эшне башкаручы алынган кеше юк? Ул бит дәүләт эше. Менә сезгә әйтәм. Мин бит әйттем Якутияда да. Һәм менә шул тагын мин аны берим, менә күп кенә регионнарда дәүләт эшли аны. Менә нигә дәүләт менә шушы игътибар итми? Бездә бу секторга, 3-нче секторга игътибар бар. Әмма ләкин яңадан игътибар итәләр. Менә шушы нигә хәйриячелек һәм волонтерствога. Шуңа күрә дә мин сезгә әйтәсез, ни өчен милли проектлар әз? Чөнки милли проектлар турында аларга игътибар юк. Менә гел көне төне шушыны гына сөйлиләр. Шуңа күрә шушы оешмалар гына проектлар төзиләр һәм шушы оешмалар гына җиңеп чыгалар. Ә калганнар милли, менә безнең милли оешмаларда, аларга бит милли түгел, менә бүтән кешеләр дә шушы проектларның барлыгында, шушы конкурсларның барлыгында белмиләр. Ул белмәү аркасында. Менә ничек бүгенге көндә каян гомән моны белеп була? Моның турында без рекламадан соң сөйләшүебезне дәвам итербез. Бездән аерылмаган. Татарстан яңа гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан менә без сөйләшә башладык. Ничек кенә алсаң да, без менә мөмкинлекләр бар дип башлаган идек. Әсели башлагач, димәк, информация, мәгълүмат алар урыннары юк диделәр. Син уйлап килешәсеңме? Менә мин килешәм. Бу нидер әле яңалык. Республика ничектер әзерәк калышып бара башка төбәкләргә караганда. Әмма без бу калышуны өметләнәбез, күп җитәбез дип өметләнәбез. Һәм безнең менә шундый чара булды. Без анда грантлар, фондлар, хәйриячелек һәм фандрайзинг турында белем бирдек. Акыл фабрикасы кысаларында узды бу имя. Сізне маңа нишін алынырға болдығы? Сізден сырауышылар болды ма? Өзіңіз инициатив біля шықтығыз ма? Чынки мина бізнің қозанымызда, мәселен, 20-ден артық түрлі милли яшлер ұйышмалары бар. Һәм алар төрле ниндидер проектлар башкара. Үзлегеннән аларның ресурслары җитеп бетми, акча кирәк була. Һәм менә күпме мөмкинлек бар икән, 51 төрле фонд һәм 51 төрле фондта төрле грантлар бирелә. Алар арасында дәүләт фондлары да бар, алар арасында хусси фондлар да бар. Һәм менә бу мөмкинлекләрне кулланып, үзенең идеяны тормышка ашырып була. Фия ханым, ни дәрәҗәдә кулланалар әлеге менә шушы мөмкинлекләрне, шушы грантларны? Ни дәрәҗәдә кулланалар һәм ни өчен әлегә кадәр активлашмыйлар, ышанмыйлармы? Я булмаса, тутыра белмиләрме? Проектлар мөшкелме, бик көчле түгелме? Нәрсә белән бәйле бу? Юк, безнең Татарстан күп яза, әйбәт яза. Но федераль конкурсларда без бик күп уталмыйбыз. Баштарак бик күп акча булмады. Менә мәсәлән, президент фонды турында әйтеп киттек, әйме, 16-нчы елны 4,3 миллиард акча бөтен Россияга булды. Без анда әз-әз генә алдык. Беренче елларны Татарстан күбрәк ала, заявкалар әзрәк. А 17-нче елны беренче турда булды 8 проект, икенче турда 70 проект.
Но милли проектлар эс шынанда эс. Мәсәлән, мин ярдәм иттем бер проектка, Шоладан проект декоративный прикладное искусство деген проект яздық. Алар әйтәләр, менә татарша мастерлар, татар культура мастерлар эс, аларның дәрәҗәләре ул хәтле ношарақ диләр инде, татарша күтәрергә дип сорыйлар миннән. Мин әйтәм, без лучший язык милли, бірнеше милләтле конкурс булсын деп. Мәскәү экспертларга аңлашылмый безнең татар проектлары. Кызганычка каршы, әйе. Без аны бірнеше межнациональный деп ясак, безгә җайларак була. И оттықта 830 сум чыкты. Жетекшісі біздің республикада алып бара шушындай грант конкурсы. Анықы 35 миллион. Мұнда әлбәтті әйтірек керек біздің тамашашыларымызға қалам, қағаз алып яғызып барға керек сіздің артығыз. 35 миллион. Хәм мәне екінші ел біздің Татнефть алып бара шушындай конкурс, ол өзінің сумасын атамадым, мен оның сумасын табалмадым. Шуңа көре де біздің, өзі біздің халық білсе, біздің ұйышмалар білсе, өзі біздің республикада қалды мәне. Әлі шонардан қола, біздің әрбір министерство өзінің кішкенегіне конкурсларын өткере. Біздің Министерство социальной защиты өткәткә үзенекен. Мин культ өткәрә, мин экономика өткәрә, хәтта министерство, менә ауыл хуҗалыгы министерствоның да үзенең грантлары бар. Алар да шулай өткәрәләр. Әмма ләкин менә безнең халыкның белмәгәнлегенә, оешмаларның белмәгәнлеге аркасында алар аланмыйлар. Ә сез әйткән юк, аңа гына түгел. Алар бит күбесе күп шырақта алар үтә күрмәле түгел аның механизмы. Кем утканын, ничек алдан сөйләшенгән микән алар. Ай, ул бит. Татар теле мәсьәләсен генә алсак бит, менә анда татар теленә чыкты хәзер яңа сүзлекләр, ниләр. Мин программасына караган идем, 984 миллион акчалык программа. Һәм бер биттә шун 10-15 ел тама. Мин аңлый алмыйм, менә ул 1 миллиард сум акча шушы 15 ел тама өчен китте мисәң. Аны менә грант системасы аша милли җанлы һәм профессионал шул ук вакытта кешеләргә бирелгән булса, 98 миллион белән 10 тапкыр күбрәк эшләп булыр иде. Ә менә дәүләт үзенең каналлары аша ниндидер бер килешенгән, ияләшкән бер шул ук нергә биреп шундый хәлгә килдек бит. Ә ни өчен соң ул? Чөнки ул бөтен Россия буенча да шул ук мәсьәлә бар ул. Коррупция бар, әйе. Татарстанда да бар. Әмма ләкин әгәр дә үзебез халык актив булса, үзебез актив булса, һәм менә шушыларны без контрольдә тотсак, ул алай булмас иде. Без тырышабыз. Хисап тотуы мен ауырма, Илдар хазрат? Хисап тотуы ул ауыр түгел, әгәр дөрес алып барсаң бөтен эшләрне. Ләкин грантларга кагылса, ул грант беренчедән ул панацея түгел. Анда бирелә теге проектның сырысын икән күпмедер. Бер яртысын генә бирсәләр әйбәт була. Икенчедән, кимгә бирәләр аңлап булмый. Эшләгән фондларга күбесенчә бирмиләр. Алдан килешенгән фондларга бирәләрдер. И ким матур яза, ким шушы кагазда яза. Дөрес тутыра, шул кагазларны шулай бит. Дөрес тутыра, шуңа бирәләрдер дип уйлыйбыз без. Әле аннан соң аның кагаз эше дә ул алган акчаның яртысын анасын кеше яулап ул кире кагаз. Махсус кешеләр дә бар, без шушы кагазларны тултыра белүче кешеләр шулай бит. Күрә без әйтәбез, менә бу күп фондлар арасында берсе нәкъ милли проектларга, бәлки дини проектларга багышланган бер фонд булырга тиеш. Һәм ул дәүләт хусусый нигезләрдә оештырылган булырга мөмкин. Бары тик дәүләт кенә түгел, ә зур ширкәтләребез, алар бит булышалар, нәрсәдә торгызырга, аларда моны нидер бер юнәлешкә салып, бер стратегия булдырырга.
булдырып, аны шундай фонд булдырып болады. Иң мухиме проектлар сойлау системасы. Ул үте көрінмәлі бұлға тейш, анда жүри түрлі күшіден тұрға тейш, дәулетнікі гіне түгіл, анда журналиста бұлға тейш, білмейм, анда пенсионерда бұлға тейш, түрлі күшілер бұлып, ул бүтін проектларына истимағи бұларақ нешектір мұна әнгеме бұларға тейш. Бұнсы файдалы ма, тігісі файдалы ма. Нешектір остыртын ғана, әйдегіз маға ақша берік, шундай бір болмасқа тейш. Анды милли проектлар өзегі осара керек, анды дәулетшінемесе біз өзімізге осайбыз ең. Міне мұна бік қатлаулы деп бәлкі бір күнде олыңғыдар. Бірі қатлаулы қам шундай зұр жауаплылық бет мұна оларға шылай бет. Видеозманы қорек әлі анар дауам етір біз. Қазір мәдәни милли ішілерге ердем шул грантлар аша өтәбет. Әміне шул грантқа проект язырға, рәуішін кетіріп, нешіктір исбатларға, һәм аннан сын қисап тұтарға, финанс яғынан да, ижады яқтан да, мұна шуға үйренірге керек. Көпшілік туғанларымыз шуның ретін білмейше, шетте үйрелер, әшіл уақытта бюджеттен ақшаларының шушы грант проектлары аша өткенін білмейлерді. Мәселен, мәдәниет министрі аша, бүтін Россиядағы милли ұйышмаларға 5 миллион мұңа қадар ел сайын берілді. Қазір ол екі тапқыр арта. Һәм шушы грантларыны алып, енді бик көп шешеген кішілер бар. Красноярскадағы Вағиз Файзуллин, мәселен, федерал грант, өзлерінің край грантын алып, миллионлар шақша ішіліп, зор ішілер башқарғаны бар. Біз өзіміздің арада, көз алдында шол үшіні бұлдыра алмайбыз. Шоған көре, грантқа алырға үйретәбіз деп, иғлан көрсәгіз әйтікеніз, әлбәтті үйрендіргі керек бұл үшке. Міне, Илдар әфенді де әйтіп кетті, ұйышмаларының ішінде грантлар алар бір үлішінген алып тұралардай. Міне, бүтенде дегенлерді нәрсе шілерсің? Міне, Россия көлемінде алғанда, қар бір олигархның дейерлік үзінің фонды бар. Ол фонд Алишер Усмановның 14 миллиард 16-шы елда бүлбеген, міне, шушы түрлі іштимағы ұйышмаларға. Ол Прохоровның, ол Тимченко. Мен аны санып кеттем, қар бір сенеке бар. Алар қар бірсе берелер, түп, өзлерінің ақчаларының ұйышмаларға берелер мәдәниет, мәғариф үлкесіне. Ансы бір яқла. Да, бізде үйік. Мені біздің республикада, мен бірден бір, ол үзінікіне түгілел, ол үйшманыкі бірден бір кішіні білем, Лұтфулла Шафигуллиннің аның үйшмасы, мені шул мәғариф хам мәдәниетті иктибар бере, ол түрлі проектлар ішілі, мен рәхмет анарға. Әкалғанларының біздің күп мәнбай кішілеріміз бар, аларының бірінде, аларының қар бірсінің фондлары болып, алар бірге тейш. Чүнкі бірінші етікден. Икінші ақта, мені күп ең зор предприятиялар өзлерінің ұнашқан жерлерінде, мәселен, Русал, Ейсетігі, тағын, бік зор Россия көлеміндегі ұйышмалар, алар ақшаны берелер, алар, мәне шындай батала ол ұрысша, регионық своего присутствия деп атала ол. Алар бүтін жерге бермейлер. Алар өзлері шында шоша жерді әшілейлер екен егенде, шоша жерінің пачыраталар екен мен шоша айттырымынды, әм шоша жерінің шоша қалыққа ерді әмітелер алар. Анарға, әм шоша айттырып, мұна біздің өзіміздің де бүтін, неден, бүтін өзіміздің әрі ұйышмалар береге тейшілер Татарстан ұйышмаларына. Бәлкі ол кішілер бүгін біздің тапшуымызны қорап ұтыраларды Сүрия ханым. Ол тапшуы да бейбе. Әмелекен шушылар білен ішлеуші бар форум доноров. Россия көлемінде ұйышма. Міне алар қар вақытта да, міне шақыралар, міне шушы ірі предприятиялардағы, міне анда бет бар специалі бір должность бар аларда по связи с общественностью. Бұл шынан да шеп иде. Нешіп бізде мұны ұйыштырмасқа? Дұстылар, мені нешіліп шында ұйышмалар үйіқ деп әйтесігіз келі Татарстанда. Мен ұннан артық ұйышманы айтала, мені біз Бұлғар шәхәрін білебіз, әйімі, мені үш жыл бетінде аңа қазір өсіп келі. Ненде ислам университетлер түзілер, мені кім түзі деп өйлесіз соң? Анда бір сом тұқтал, мені айты бітірем әл фекіріні, мұнда бір сом бюджет ақшасы кірмеген әйбірлер. Бүгін қара үші тамашашылар үшін әлбетті максимал ұрышта файдалы етесі келе. Мұның тұрында бік ұзақ сөйлешірге бұла тапшырыпызның уақыты шекіленген. Мұна бүгін біздің қара бұтыр үші. Милли проект білен еңған амбициоз ешілерге, нәрседен башыларға, нәрсе таяны нұқтасы бұлырға тиеш, аңа шуша зұр проектің тұрмыш қашыру дайырады. Білім алу, қам өзілігіннен де мәғлімәт білен қызықсыну табу, бұл фондларының табу, дәулет
кегне солтап, мне бізге грантлар берсіндер деп ішнемеске, өзіне іздерге, хысусы шығанақларны іздерге, фандрайзинг білен шығыленерге, бәлкі фондлар тізіп, әгер де сенің юнелшін шынды зур болса, фондлар ештіріп, шлеп болы. Хам, мен бүші, ең мүхиме бүрләден бірісі, фикірдәшілер табырға керек. Мен шулық татар яшылары форумы, бік көп, әйір білен шығыленен, бік көп проектлар бар, оқша йоқ, мәселен. Фандрайзерлар йоқ, мәні іздер үшін. Бәлкі, ішмәкәлер мәні іштіп, келіп ұл проекттар. Оқша бір, кімдір бұл проектіні өзінің қолына алып. Бәлкі, бүгінгі тапшырубыздан соңда, шынанда біз қозғалыр деген тілекте сау болашабыз. Есен емін болығыз.